Өскеменде көршілердің бақылауы атты жоба іске қосылды. Бұдан бұлай өз үйінің ауласындағы барлық іс-әрекетті сырттай көріп біліп отыратын зейнеткерлер тәртіп сақшыларының сенімді көмекшілеріне айналмақ. Жобаның басты мақсаты қылмыстың алдын алу. Елімізде алғаш рет жүзеге аса бастаған мұндай тәжірибе Еуропа және Балтық жағалауы елдерінде бұрыннан қолға алынған. Бағдарлама кез келген адам қатыса алады. Өскемен қаласының тұрғыны Роза Даутованың көмегімен таяуда ғана бір ұрлықтың бет ашылды. Зейнеткер бүкіл ел жұрт жұмысқа кеткен шақта көп пәтерлі үйдің 5-ші қабатына шүбәлі екі жас жігіттің шығып бара жатқанын көріп қалады. Көңіліне күмән келгендіктен дереу учаскелік полиция қызметкеріне қоңырау соғыпты. Подозрительный түрде былай қауіпті адам сияқты. Киім кигендері де жүріс тұрыстары да. Содан кейін бұл қайда барар екен деп байқап отырдым. Оның 5-ші этажға көтеріліп кетті, анжы қағырды. Көтеріліп кеткен кейін звондадым неге полицияға. Звондап едім, соны екі үйде жүрген келіп алып кетті оларды. Алып кетті, иә. Ұрылар екен. Ұрылар сол подъезд, квартира тонайтындар екен. Соңғы жарты жылда Өскеменде пәтер тонаумен айналысқан 6 қылмыстық топ құрықталды. 3 қылмыс қала тұрғындарының көмегімен ашылған. Подъезді біреулер кеқіп қалады, есік тоқылдатып жатады, или есік алдында бір төбелесіп жағдайлар болып жатады, ұрысып бір сол кездерде хабарлап бізге хабарлап отырады. Сол хабарлау арқылы біз соған қолма-қол өзіміздің кешен күштерін жібереміз, нарядтарды. Көршілердің бақылауы жобасын ішкі істер басқармасы мен қалалық әкімдік бірлесіп ойластырған. Түрлі қылмыстың алдын алып немесе оларды ашуға көмектескен қала тұрғындарын ынталандыру мәселесі де қарастырылған. Тек өткен жылы Өскемен қаласының ішкі істер басқармасы 200-ден астам адамға қаржылай сыйақы беріпті. Полицейлерге көмектескен әрбір тұрғын 10-15 мың теңгеден алады. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.